Жыл басынан бері облыста ұлттық сапа орталығы қызметкерлері республикалық маңыздағы жолдарды 158 рет тексеріп 95 сынама алған. Ал облыстық аудандық қалалық және елді мекеншілік жолдарда 293 рет бақылау шарасы өткізілген. Нәтижесінде 147 ақау анықталған, оның 66-сы республикалық жолдардан 81-і ақаулық жергілікті маңыздағы жолдардан табылды. Осы уақытқа дейін 40-ы қалпына келтірілген. Атап айтқанда 4882 шаршы метр жолдың асфальт бетон жамылғысы қайта төселген. Республикалық маңыз бар жолдар бойынша біз бүгінгі күнге 171 инспекциялық шығу жасадық. Оның ішіне жалпы бүгін күнге біз 600-ға жуық бағанадай жол құрылыс материалы алынды. Соның ішінде тек 126-сы сәйкестікке келіп отыр. Яғни қазіргі күнге ол 19% құрайды. Енді жылдың соңына дейін сол біздің анықталған ақаулар, сәйкестік келмейтін жол құрылыс материалдары бойынша қазіргі күнге қарқынды жұмыстар жасалып жатыр.